Чилидің Вальпароисы қаласында балықшылар шеруге шығып, полицейлермен қақтығысты. Балық аулауға квотаны көбірек бөлуді және жұмыс жағдайын жақсартуды талап еткен демонстранттар көшеде от жағып, тәртіп сақшыларына тас жаудырды. Ал полиция қызметкерлері оларды тарату үшін су шашатын машиналар мен газ қаруын қолданған. Тәртіпсіздік кезінде қанша адамның зардап шегіп, тұтқындалғаны белгісіз. Шерушілердің сөзіне қарағанда, квоталық шектеу олардың табысын азайтады. Билік өкілдерінің пікірінше, мұндай ереже балық шаруашылығын оңтайландырады деді.